Аға буын азаматтарының жағдайын жақсарту үшін Қазақстанда белсенді ұзақ өмір сүру ұлттық іс-қимыл жоспары іске асырылуда. Қарттарды әлеуметтік қорғау шараларының тиімді жүйесін құру мемлекет саясатының басым бағыттарының бірі. Зеренді ауданының аумағында егде жастағы адамдарға ағымдағы жылдың мамыр айында жұмысын бастаған күндізгі жартылай стационарға қызмет көрсетіледі. Белсенді ұзақ өмір сүру орталығы жобасының мақсаты зейнеткерлік жастарды, адамдарды физикалық және психикалық денсаулығының ұзақтығын арттыру үшін белсенді мәдени спорттық және іскерлік шығармашылық өмірге әлеуметтендіру. Узақ өмір сүру орталығында егде жастағы 25 адам тегін барады. Зейнеткерлер 8 мемлекеттік қызмет алады. Білім беру, психологиялық сауықтыру, спорттық және бос уақытты өткізу арқылы олар белсенді өмір салтын сақтай алады. Бізде осындай центр Долголетие деген ашылды. Өте жақсы біздің қартайған адамдарға осындай күнде бос уақыттарымызда осын соған қатысамыз. Күнде мынандай сабақтар болады. Йога деген, психология, бассейн, музыка терапия барлығы, массаж дегендер бар. Бұл биыл өте жақсы центр болады. В центре работают специалисты. Орталықта біздің зейнеткерлермен айналысатын мамандар жұмыс істейді. Музыка бойынша шығармашылық сабақтар өткізіледі. Орталық мамандары скандинавиялық жүру, тыныс алу гимнастикасы, йога бойынша сабақтар өткізеді. Тұрақты жаттығулар жалпы дене ахуалын сақтауға, жүрек пен қан тамырларын нығайтуға, жалпы денсаулықты жақсартуға және көңіл-күйді көтеруге көмектеседі. Көбінесе зейнеткерлер бос уақытында шахмат, дойбы, тоғызқұмалақ ойнайды. Осылайша олар есте сақтау, зейін және логикалық ойлауды дамытады. Кәсіптік терапия сабақтары бар. Бассейнге үнемі барып массаж алады. Олардың барлығына денсаулық, бақыт тілегім келеді. Ең бастысы бейбітшілік пен жақсылық үшін өмір сүру.